Сәлем, достар! Сендер мұнда В деген әріпті көрдіңдер ме? Қайда кетті екен? Мүмкін, мұнда шығар. О, мұнда жоқ. Мүмкін, мына көпірдің жанында. Мұнда да жоқ. А, білем, мына есіктің артында шығар. Мұнда да жоқ. Қайда кетті екен? Сәлем, Чейз, қалайсың? Жақсы, Маршал. Чейз, сен не іздеп жүрсің? В-ны іздеп жүрмін. Қандай В? Алфавиттегі В деген әріпті. А, онда мен де саған көмектесейін. Анау тұрған В деген әріп емес пе? О, мен таптым В-ны. Чейз, Чейз, мұнда келші. Молодец, Маршал. Ой, Маршал, бұл В деген әріп емес қой, бұл Б деген әріп. Ой, кешір. Мен саған қазір көрсетемін В деген әріпті. Алдымен іздеп тауып алайық. Қазір, қазір. Мүмкін, мына есіктің артында шығар, қазір көрейікші. О, мұнда бір әріп жатыр. О, таптым. Ақыры таптым ғой мына В деген әріпті. Маршал, Маршал, мұнда кел, мен таптым. Жарайсың, Чейз. В деген әріп осындай болады екен ғой. Чейз, В-дан басталатын қандай сөздерді білесің сен? Біраз сөздер білем. Білгің келе ме? Ал кеттік. В. Велосипед. В. Вагон. В. Ванна. В. Вольво. В. Вафля. В. Волейбол. В. Вальс. В. Вас. В. Валюта. В. Вазелин. Жарайсың, Чейз, сен В-дан басталатын көп сөздерді біледі екенсің ғой. Рахмет. Достар, В-дан басталатын сөздерді қайталап жүріңдер. Біз сіздерге сау бол дейміз. Сау болыңдар.